Жарнамаға дейін біздің Сафин Данияр таныстығын тоқтатты. Орнына отырғызбай бірден шымылдықты жауап алдық. Өйткені Даниярды таңдаған бір ару бар. Қандай ару екен? Бірақ Данияр талаптарын жаудырып тастады. Менен міндетті түрде 2-3 жас кіші болу керек, ажыраспаған болу керек, балалары болмауы керек деген сияқты. Жасың қаншада? 27-те. Сол 25-тің төңірегіндегі қыз минимум болу керек, е? Ең үлкен жас шағы. Жарайды, енді қазір көреміз, енді үміт келген үміткер соған сай ма жоқ па. Бірақ, мысалы, үміткер қыздың жасы 26-дан 27-ге өтіп бара жатса, бірақ түрі, сипаты, мінездемесі бәрі ұнап тұрса. Шахкерім, былай жауап кетейін, ол талап жаңағын айтылды ғой. Сол себептен бүгінгі үміткерде шанс бар. Мәссаған. Жарайды, онда байқап көрейік. Бүгін скидка жасап тұрмас, онда кәдімгіде. Бүгін жеңілдіктер күні. 70%-дық жеңілдікпен Данияр үміткер қабылдайды. Жарайды, жарайды. Қара жұма бүгін. Сен арғарай тұр қазы, қызды көріп қалуы мүмкін. Сонымен шақырамыз ба қызды? Шақырайық, шақырайық. Даниярдың үміткері, келіңіз. Данияр, жайғаса ғой орнын. Не болды? Аурасын сезейін дегенім ғой. Сездің ба қандай екен сетсе? Жоқ, үндемей қойды, сіз сұрақ қойдыңыз ғой. Мен бірден айтып аура сезіліп кетеді. Мен білмеймін, үміткер қыздың жүзінде көрген жоқпын, аурасын да сезінген жоқпын, бірақ кенженің аурасы жайылып жатыр мына жерде. Кенже неге қуандың? Танисың ба не? Өйткені былай қарап отырмын, Данияр жаңа айтып отыр ғой, бүгін шанс бар, бірдеме бар деп, енді ол қанша дегенмен қыз баласына жарасатын нәрсе, ал ер азаматқа тым қатты жараспайды. Бірақ енді әзіл деген нәрсені ұқпайсың ба? Қыз кіріп келген кезде бір жақсы қыз келді ғой деп түріне бір тамсанғаным бар. Өйткені Даниярға ұнайтын қыздардың қатарындағы қыздар кіріп отыр. Мен де дәл сондай ойдамын, Данияр. Танысайық, есіміңіз? Динара. Динара, неше десіз? 23-те. О, 23-те! Сай келіп тұр. Бұрын отбасылы болғансыз ба? Жоқ, отбасылы болмаған. Балаңыз жоқ? Бала жоқ. О, міне, барлық талаптарыңа сай келді, Данияр. Керемет, е? Жеңілдіктердің қажетті. Динара, немен айналысасыз, жұмыс істейсіз бе? Банк саласында жұмыс істейм. Банк саласында? Иә. Мамандығыңыз да сонда? Иә, мамандығым экономистик, как бы сонымен дәрші жұмыс. Керемет. Неге Даниярды таңдадыңыз? Мен вообще бағдарламаны көрмеймін да, так бывает там. И бір секундында көріп қалдым да, особенно Даниярды, вот как он ценит девушек, вот это все. И русскоязычный дейді, сол жағынан прям. Мен де соны қазір байқап отырмын да. Я тебя понимаю, я тебя прекрасно понимаю. Сәйкес келіп тұрсыздар түсінем, бірақ барынша қазақша сөйлеуге тырысайық, өйткені бағдарлама қазақ тілінде. Енді барлық талаптарыңа сай келіп тұр, Данияр. Кенженің де оның үстіне айтқан естідің. Ал енді таныстықты баста. Динара, добро пожаловать, деп орысша бастайық. Қош келдіңіз. Басынан бастайық енді. Қай жақтың тумасысыз бірінші? Тараз қаласынан. Тараз қаласы. Керемет. Руыңыз қандай? Дулат. Дулат. Алыш Дулат. Отбасы туралы жайлы айта кетсеңіз. Отбасы дегенде үйде екі қыз, мен үйдің үлкені, и менен кейін сестренкам, и мама, папа. Қазіргі сәтте сонда Алматыға көштіңіз бе, немесе ата-анаңыз сонда ма? Көшіп келдім, подругаммен бірге, осы қалада мама, папам Таразда. Тағы хоббиларыңыз айта кетсеңіз, немен айналысасыз, не ұнайтысыз? Хобби дегенде, еще мен білем, да, сіздің фитнес не занимаетесь, да, этим, мен как бы сама. Занимаюсь этим. Занималась почти года два, наверное. Екі жыл бойы фитнесқа қатысқам. Керемет. Осы жағынан ұнады еще, типа, спортпен, бокспен айналысады, сол жағынан. Неге тоқтаттыңыз? Неге тоқтаттыңыз, жалғастырмадыңыз? Жұмыс жағынан чуть болмай. Сәйкес келмей қалды. Бұрын ара қатынаста болдыңыз ба? Екі жылдай болды. Болғам, и то недолго это было, где-то полгода, жарты жылдай болды. Екі жыл бұрын болды, недолго? Иә. Дұрыс, иә? Аха. Не үшін тоқтады ара қатынас? Сол отношениеден кейін мен көрдім, что мне нужен мужчина сильнее меня. Менен кішкене үлкен мінезі жағынан, иә, сондай, потому что ол мен айтқан, как бы, тыңдайтын, да? Сен не айтсаң, сол болады деген сияқты, маған ондай
не мой типаж. Я, это вот другой. Қыздарға сен не айтсаң, сол болады деген жігіттер ұнамайды мүлдем. Ойын шарты мынандай да менің ойымша қыздарда. Мен саған айтқанымды қабылдатуға тырысам, көндіруге тырысам, қалай болса да жаңағы рөлді өзіме алуға тырысам, бірақ ойын шарты бойынша сен ол рөлді бермеуің керек, және бетімді қайтарып отыруың керек деген сияқты. Сонда қызық қағида бар. Дайынсың ба ондай соғысқа? Дайынмын ғой. Мен айттым ғой, за здоровые отношения. Мен максималдық түрде отношениям бәрін қанша токсичный болса да здоровыға келтіруге тырысам. Жаңа бір керемет сұрағым болып еді. Керемет сұрақ, пластический хирургияға вообще болдыңыз ба? Делали пластические какие-то операции? Болған. Қайда? Иә. Губы. Губы. Ол бірақ пластикалық отаға жатпайды ғой. Ол косметология. А так болған болмаған. Ота жасатпағансыз, иә? Ештеңке жасатпаған, вот только губы. Ота дегенде кәдімгі пышақтың астына жатып, бір күрделі өзгерістер енгізу. Ондай болмаған, иә? Кішкене ерінді үлкейтті. Ол үлкен емес, у меня просто брекеті из-за этого үлкен болып көрінеді. Мен айтып отырмын да, тағдыр, тағдыр. Сафин Данияр мына жерге бірінші рет үміткер қабылдауға шыққан кезде ерін деген мәселе мен үшін ерекше деп айтқан еді. Міне, жасы да келіп отыр. Жаңағы отбасылық статусы да келіп отыр. Бәрі келіп тұр саған, сай. Мен негізі табиғи ерінді айтқам. Ну, енді мәселе ода емес. Тағы да енді стиль киіміне көрсек, қандай стиль сізге жағымды и ыңғайлы болып жүресіз сол киіммен? Жұмыста маған по-любому офисный кэжуал деген сияқты, так? Қалай? Кішкене қатыра. Офисный кэжуал, потому что мен жұмысым сондай да, мен ойға спортивка киіп бармаймын. А так свободный стиль жақсы көремін. Жаңа сіз айттыңыз, бағдарламаны көрмеймін, сонда қайдан кездестірдіңіз мені? Жоқ, сондай момент болып қалды да. Мен айттым ғой, мен подругаммен тұрамын деп. И сол қыз көріп отыр екен да, ол кешке түнгі сағат 12-де ма сондай да. И мен секунд болды да, вот именно вас показывали, и сол кезде. Не деген жақсы жігіт деген сияқты айттым да. И все. Жаңа киім туралы сұрақ қойып жатыр Данияр. Жалпы қысқа юбкалар кисіз бе? Киім. Қаншалықты қысқа? Қаншалықты қысқа дегенде, ну, выше коленді, как бы. Но кейін уже, не знаю, уақыт келе, ол ұзарып барады дейсің ғой. Жоқ, не надо деген сияқты. Жасым, білмеймін, бір 23-те, но лучше не надо деген. Бірақ сол тізенің үстінен киім дейсіз ғой, иә? Бір жағынан дұрыс айтып отыр, енді жалпы ондай киімді кию жасы да болады ғой, енді. Иә, иә, иә. Білмеймін, енді жасың бір 35-тен асып, қып-қысқа жаңағы етек киіп алсаң, ол да бір ерсі көрінеді, енді шын айтамын. Жасқа байланысты менің ойымша қыздың стилі де өзгеру керек сияқты. 40-тан асып деп айтыңыз енді. Мен неге? Керемет сұрақ туындады. 35 деген жап жас қыз ғой. Сұрасам 35 пен 42 бірдей ғой. Білмеймін. 29 пен 30 сияқты ғой. Жоқ. 5 жылдан кейін мен деген. Біз танысып боламын. Жоқ, болмайды, тыныш отырыңдар. Жарайды, танысып бер. Динара, сізге мынандай сұрақ. Мысалы, имандық и спорт андай әсіресе андай қыздар былай ойлайды да, жігіт үшін деп. Бірақ та мен ойымша ол дұрыс емес. Біреу үшін өзгермеу керек, өзің үшін өзгеру керек ол жақтан. Дін жағынан да, спорт жағынан да соған көзқарасыңыз қалай сізде? Дұрыс деп ойлаймын, потому что біреу үшін өзгерсең, ол как бы сенің жаныңда навсегда болмайды ғой. Істеген затың бар для себя. Мысалы мен там ерін жасаттым дейік, там бәрін өзім үшін істедім да, біреу үшін емес, біреуге ұнау үшін емес. Просто айна қырғанда типа вот я деген сияқты да. Өз өзіме бірінші орында ұнауым керек дейсіз. Керемет жауап. Сұрақтарыңыз болса маған сұрап қоя беріңіз, ұялмай. Жоқ, бәлкім шымылдықты ашамыз. Бір екі сұраққа жауап берейінші мен? Бір де сұрақ қойған жоқ маған. Жарайды, сұраққа жауап бергім келеді дейді. Бар ма сұрағыңыз, Динара? Эмоциональный адамсыз ба? Потому что мен мінезім қалай болады? Эмоциональный адам емеспін. Хорошо. Бірақ та бір ашулансам тоқтату қиын енді мені. Ол жылына бір лез ғана болады. Нақты жылына бір. Өмірі әзілдеп жүреді Динара. Енді жалпы былай отырып алып әзіл әңгіме айтпайды, бірақ қысқа да нұсқа шағы болатыны бар. Иә, шағы болатыны бар. Тағы сұрақтарыңыз қоя беріңіз, ұялмай. Сұрақтарыңыз күшті екен. Сұрағым жоқ пока. Сен Динарасың ба не? Жоқ, мен пока сұрағым жоқ. Динараның сұрағы жоқ.
Енді Динарада сұрақ жоқ болып отырғаннан кейін қойғым келіп отыр. Неге шымылдықты ашуға жаңағы қиналып отырсың? Себебін айтып кетейін. Әлде уақытты созғың келе ме? Әлде ортада көп отырғың келе ме? Немесе негізі отырған жігіт қыздың түрін көруге асығып отырушы еді. Бірақ сенде неге керісінше? Жай ғана сұрақ. Отырғым келіп тұр, я кішкене сөйлескім келіп отыр. Ана интрига болады ғой. Полюбом көрем ғой. Кішкене созғым келіп отыр. Любишь интригу получается. Шымылдықты ашуға Сұрақ қояйық, жарайды енді, шымылдықты ашуға дайын емеспін дейді ғой. Я сөйлесейік. Динараға сұрақ қойғым келіп тұр. Жалпы сізге злопамятный дейді ғой, бір ашу өкпесі ұзақ жүрегінде, я кекшіл ұстайтын жігіт ұнай ма? Және де ондай нәрсе жігітіңіздің бойында болса, қалай күресесіз, потому что Даниярды біз енді ортамызда жүргеннен білеміз ғой, сондай өте кекшіл жігіт. Мәссаған, сондай ма, Данияр? Жоқ, шын айтқанда, я не злопамятный, я просто все записываю. Ондай жалпы мінезге қалай қарайсыз, Динара? Мне кажется, если бір но көріп тұрсың ба, адамнан лучше сол кезде, сол моментте айта салған дұрыс деп ойлаймын. Чем оны бүтіп. Жоқ, сізге шала бір нәрсе айтылған, Мариям. Ол кезде айтылған, сен өзің бір әдебиетті айтып отырмасың жерде. И дальше оны екі ай, үш ай ұмытпай жүре береді, айта береді, айта береді деген сияқты, сондай болса. Жаман қасиет негізі, өте жаман қасиет. Камила, жалпы үміткер қызды мен көріп тұрған жоқпын. Қалай ойлайсың, шымылдық ашылса, таңғалдыра ма Даниярды? Таңғалуы мүмкін, бірақ оның айтынына бір сенімді болып тұрған сияқтымын. Сенімді болып тұрсың? Сол себептен. Бәлкім енді өзіне тым сенімді болып отырған себебі шымылдық жабық тұрғандықта болар. Білмеймін. Бәлкім қазір шымылдық ашылғаннан кейін сұрағы да, басқасы да, талаптары да бәрі таусылып қалатын шығар. Кім біледі? Бірақ сол ашпай тұр ғой шымылдықты. Жоқ, дайын тұрдым ғой. Дайынсың ба? Дайынмын. Ашамыз ба шымылдықты? Ашамыз. Динара, ендеше тұрсаңыз болады, шымылдық ашылсын. Қош келдіңіз, Динара. Данияр сияқты мен де сізді бірінші рет көріп отырмын. Біздің бұрын қатысушы болған Марикоға ұқсастығы бар екен, сондайға келдім. Келеді, иә. Иә. Мариконы көргендей болдым. Сонымен енді қош келдіңіз. Бір-біріне копиясы ғой. Солай ма? Иә. Сен де ұқсатып отырсың. Қатты ұқсатып отырсың. Жалпы қызық екен, иә, адамдар бір-біріне солай ұқсайды. Бірақ қыздарды бір бәленше қызға ұқсадың деп айтқан негіз дұрыс емес. Біз айтсақ мейлі, сен ондайды айтпа. Жарайды. Неге? Я дедің бұл да. Бұл енді сен одан артықсың немесе кемсің деген сөз ғой, енді табиғаты ұқсайды, жүз ұқсайды. Жоқ, менің ойымша, мы должны быть единственными, да, біз тек қана жалғыз, жалғыз бота, мен ғана болу керек. Не деген эгоизм? Сіздерді айтасыңдар ғой, мынау арманға ұқсайды екен деп. Ондай болмай ма не? Бізге болады ғой. Басқа адамдарға болады. Өздерің қойып тастадыңдар ма сондай? Өз өздеріне заң придумать етіп тастаған ғой. Жоқ, енді сіздер ара қатынастағы адамдар болып есептелесіздер ғой, таныстық үстіндегі адамдар. Сондықтан сенің аузыңнан білмеймін бір біреуге ұқсайды деген бір онша емес естіледі. Неге Динараның өзінен сұрамаймын? Бізге мүмкін, біз бота екеуміз үшін солай, ал Динараға қалыпты шығар. Сізге ұнай ма мысалға? Сіз жаңа айтып отыр, Марико деген қыздан айнымайды екенсіз. Мен ол қызды көрген жоқпын, айта алмаймын да. Ұқсаймын ба, ұқсамаймын ба деп. Но былайынша, я адам адамға ұқсайды деген шығар ғой негізі. Көңіліңізге тимейді ешқандай, керемет онда. Ал енді бір-бірлеріңізді көрдіңіздер. Мынау көзімен қазір тесіп өтеді. Тесіп тастадың ғой құрсын қызды көзіңмен, көзқарасыңмен. Қызарып кеткен ғой, Данияр. Ұялып отырмын. Данияр қып қызыл болып кетті. Иә. Қалайсыз? Жақсы. Жоқ, қарамайды да, сонымен взгляд хочу ловить. Тосып отырмын да, қашан мына жаққа бір кішкене қара қалады деп тосып отырмын ғой. Кішкене айта кетсеңіз өз туралыңыз, тағы да сұрақтарыңыз болса сұрақ қойыңыз, танысайық. Сұрақ жоқ, Даниярды өз өзіне келіп алсын, қатысушыларға берейікші. Иә, кезекті Ерлан. Бағынан бері ұстап отырмын, қол көтеріп отырмын. Динара, қош келдіңіз, сұрақ қойғым келіп отыр. Сіз жалпы қаншалықты дайынсыз келін болуға, бір әулеттің келіні болуға, Даниярдың жары болуға қаншалықты дайынсыз? Келін болуға вообще мен дайынмын. Я хочу детей, менің
жанымдағы подруга, манаклассник, все уже замужем, бәрін бала шағасы бар, да, и я вот это все вижу, и как бы өзіме де хочется. Қатардан қалғым келмейді дейсіз ғой. Алатай енемен тұруға қалай қарайсыз? Мен білемін, сіздің үйде жалғыз бала екен. Иә, қалған менімен тұрасыз. Қарсы емесіз. Ха, сосын, сосын сұрағымды бітірген жоқ едім. Қолыңызда не келеді жалпы? Келіндік, келіндік не дейді ғой жаңа? Қызмет деп айтыңызшы. Иә, чисто плотная, только вот выпечка, кухня жағынан чуть-чуть. Слабо. Ишмар мақ дайын деласын? Жақсымын, но кухняда чуть-чуть там... Нан жаю білесіз. Нан жаю білсе, демек бәрін ұрға керек. Бәрін іш пісіру, нан пісіру деген сияқты дүниелерден кішкене үйрену керек әлі. Бола ма? Нан үйлі, ишмар мақ? Нан үйлі әлім деді. Жасайлам дейді. Қоя қойш, Малика. Қорқпа, мен нан аз жейм. Мен сұрағымды қой жерейін. Сізге бәңәлі айтып атсыз, адамның бір қасиеті ұнамаса, оны сразу айту керек деген сияқты. Сен осылай-осылай өзгерің керексің, осы қасиетің маған ұнамайды деп, ай өзіңіз айттыңыз ғой. Сол сияқты сізге де біреу келіп, сенің осындай қасиетің маған ұнамайды десе, сіз сол адам үшін өзгеруге дайынсыз ба? Ол менің бірінші сұрағым. Екінші сұрағым, біздің Данияр неге дініне кішкене жақындау, болашақта әйелім хиджаб кисе екен дегенде айтқан талаптары болған. Сондықтан да болашақта жарыңыз болып айтқанын тыңдап, хиджаб киюге дайынсыз ба? Если мен бұл кісіден сол мужчинаны көретін болсам, өмірлік жарым дейтінде, я как бы, я. Көруге дайынмын дейсіз? Я көруге дайынмын. Өзгеруге? Мінездеріңізді? Дайынмын. Это как бы сіз жақтан, да? Мен жақтан емес, ол сіз жақтан. Если вы мне докажете, сіз сол адаммын, типа, мен сен... Егер мен сізді мойындасам деп отырсыз. Осы сұраққа Малика былай жауап кетейін. Жұп кезде, арақатынас кезінде әйел болмағанша, мен ол әйелге хиджаб кейдіру мүмдетті емеспін. Ол әті ее выбор. Но әйел болған соң, обязательно ұзын кейін етін ол мүмдет. Енді мен айттым ғой, болашақ жарыңыз болса деген сияқты. Қазір деп айтқан жоқ мен. Болашақ жарыңыз болған кезде. Мен саған жалпы айтып отырмын жауабымды. Малика ұрсып кетуге дайын отырды бүгін. Жоқ, ұрсуға дайын емес. Мен наоборот бүгін ұрсыпауға тырысып отырмын. Вообще қатты сөйлемеуге тырысып отырмын. Маған бірақ Динараның жауабы өте қатты ұнады. Ол тікелей маған емес, Даниярға байланысты деп отыр ғой. Егер мойындата білсең, онда мен де көнем деп отыр. Өте бір керемет жауап болды. Кенже бүгін өте белсенді, білмеймін, Маликамен келіспей отыр ма, бірдеңемен келіспей отыр. Қандай сұрақ қоймақшы, немен келіспей отыр? Жарнамадан кейін білетін боламыз, алыстамаңыздар. Шаршама, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік шаң шығарып ортада. Алтайдың үміткері қырсығып келмей жатыр, бізде қырсықпыз, бізде бұны тоқтатпаймыз. Күнде билейміз, күнде көрсетеміз. Үш табылу нүкте, бір болайық нүкте кейзет сайтына өтініш толтырсаңыз жеткілікті. Дәл осы жолды таңдап, бүгін үміткер болып келіп отырған Динара бар, Даниярға. Және Динара, енді таныстық енді басталды ғой. Бүгін жарайт, кенже, сен сұрақ қойшы, белсенді бүгін өз. Рахмет үлкен. Мен тікелей Динараға қойғым келіп тұр сұрақты. Сіз өзіңізге, өз-өзіңізге яғни қаншалықты сенімдісіз? Неге бұл сұрақты қойдым? Себебі өзінің жаңағы дене бітіміне сенімсіз қыздар пластикалық отаға көбінесе жүгінеді. Кішкене болсын, өзгертіп алуға болсын. Ал Даниярға өзіне өзі сенімді қыздар ұнайды. Сол себептен жауап берсеңіз. Ну, бұл пластикаға жатпайды, как бы. Бірақ өзгеріс қой, кез келген бір өзгеріс, өзінің табиғи түріңді бір өзгерту. Жоқ, сізге көрдің атқан шығар дәу болып, ердің неге үлкен деген сияқты. На самом деле, там просто темір тұрда, түсімде, из-за это үлкен сияқты көрді. Жарайды, өзіңізге өзіңіз қаншалықты сенімдісіз? 100% сенімдім. 100%, я, бұда, не болды? Төмен, сол үшін сіз еріңізді ісітіп алысыз деп айтқысы келіп отыр. Сонда сендағы жасап отқан прическаң сен өзіңе сенімсіз емес ме? Жай шыға берсе шеферға. Сенде өзіңе деген ухаживание, өзіңе деген сүйіспенділік болу керек. Бота, мен сені солай қояды деп ойлаған жоқпын. Өйткені табиғи нәрсе шашты түрлі етіп өзгеруге болады. Бірақ жаңағы
өзіңнің табиғи түріңе өзгерту жаңағы пластикалық отаға жүгіну немесе жаңағы татуировка сияқты ғой енді контур деген сондай нәрсе салу ол басқа дүние кім-кім сен оны жақсы білу керек жоқ мен оны жақсы білемін бірақ деген мен ертең барып мен оны жасатсам өз-өзіме деген сенімсіздік емес қыздарда мынандай нәрсе бар біз өзіміз әдемі болсақ та подчеркиваем свою красоту дейді ғой бетіміз кожасы жақсы болса да оны бірақ бота сен өзіңе өзің қарама қайшы келіп жатырсың кезінде сен қыздарға өзіңді өзің жеке былай ұста былай ұста көрсет жаңағы өзіңнің қабілетіңді көрсетуге өзіңнің сенімді болуға үйретем дейсің бірақ солай айта тұра осындай кішкене отаға қазір өзің жақтасып отырсың ол қалай ол сенің жаңағы профессионалды деңгейдегі адам емес екеніңді маман емес екеніңді түртіп алып отыр менің ойымша ол екі түрлі менің айтқан нәрсем ол қыздардың ішкі жан дүниесіндегі ішкі энергетика ал сырт көзге мен ешқандай мін ешқандай өзімнің менің ойымша іштегі энергетика аз болғандықтан сөйтіп сыртқы энергетикаға көп көңіл бөлесіңдер мысалы бота саған сұрақ сен қай жеріңді өзгерткің келеді сен қай жеріңді өзгерткің келеді бота менің шынымды айтсам өзгерткім бұрында өзгерткім келетін мәселе ол аяғым болған ол тақырыпты білесіздер ал қазір мен ол факторларды өттім ол жерден мен өзгерткім келмейді ешқандай жерде ештеңе өзгерткім келмейді егер болашақта өйткені сен өзіңе өзің сенімдісің сен соған сабақ беріп жүрсің сенімділік емес ол мүлдем басқа мәселе маған бәрі жат бота сенің көзің сығыр неге көзіңе блефаропластика жасатпайсың мен эфирға кіремін 99% сол сұрақ иә мен ол сенімсіздік емес маған осылай шынымен де ұнады ол ұнайды егер ертең мен жасатсам ол маған ол да ұнайды мен оның сенімсіздігін жеңдім деген мәселе емес бірақ сен жасататын болсаң значит сен өз маманыңның иесі емес екеніңді неге қарсы сөйлеймін деп отырсың данияр ботаға былай айтайын негізі сізге тиіп кетпесін ол мәселе мен де қолдамаймын оны сүйіп тұрған сезімі болып тұрған жігіт сен аяғына да қарамайды например ну вообще жалпы қисық аяққа да қарамайды көзі жоғына да қарамайды соның бәрін сүйіп сені таңдайды сол жігіт соны бәрін сүйіп данияр динара айтады мен оны жігіт үшін емес өзім үшін жоқ қара мысалы өзгертпей тұрмай тұрсың сен әлі бірақ та жігітің бар ол сені не за то что не за твои изменения же принимает он тебя принимает такой какая ты есть понимаешь ең бірінші мен өз өзім жақсы білу керекпін егер мен өз аяғымнан комплекс болып жүрсем былайынан жанында сығырайып жүрсем ол маған не істеп жүрсің деп ол мені жақсы көрмейді де ал мен өз өзім жақсы көргеніме жанындағы жігіт мені жақсы көреді осы проблема сенің ішінде сен жігітіңде емес сен соны ойлап тұрған кезде сен сол мысль доносишь до парня понимаешь мә саған подарка мәриям мәриям сен жалпы бұл тақырыпта кәдімгідей сөз айтуға құқығың бар жоқ мынандай нәрсе да негізі ол ерінді бір сіздер ойлайсыздар да өмірдің мәні бір жігіт деп тастағансыздар да жігіт жақсы көрсе болды жігіт алса болды қай разница өзіңе қарамай жүре бер ол мүлдем басқа тема данияр егер мысалы адам қыз өзін өзі ғана жақсы көрсе ол сол жетеді мысалы жігіттің махаббаты ол и так та болады ондай кезде просто мынандай сендер ойлайсыңдар да біз ернімізді үлкейтсек тағы көзімізді бірдеңе жасасақ бір жігіт үшін жасап жатқан сияқты болып көрінеді на самом деле олай емес осы әңгімені мария мен білесің ба қалай көремін стадное чувство деген нәрсе бар инстаграмда отырасың бір қыз ерін істеп алды блин мынау хит маған да жасау керек деген понятие ты это не өз үшін емес сен просто анау адамдардың арттарына жүгіріп соны істейсің мысалы былай қойсақшы сұрақты мысалы қарашы данияр сен аптада кем дегенде үш рет иә спортзалға барасың дене шынықтырасың кәдімгі арық болғаныңды бұлшық еттеріңнің қатайғанын жақсы көресің кәдімгі өзіңді жаңағы қалыпта ұстағанды жақсы көресің бірақ жақсы көретін әйел сенің қарның мен де жақсы көреді жаңағы салмағына салмақ қоссаң да май қоссаң да бірақ сен оны түсінесің ғой жақсы көретін әйел ол сені кез келген қалпыңда жақсы көреді бірақ сен оны өзің үшін жасайсың ғой өзіңе өзің ұнау үшін сіз шахкерім мырза келіспеймін сізбен мүлдем кешіріңіз келіспегеніме десем жоқ келіспей ақ қой бірақ логикасы бірдей ғой екі тарапқа бөлінеді естественно себя как то прокачивать өз өзіңді өзгерту мысалы спорт мен басында айтқанмын мен андай качок болғым келмейді мен оның бәрін энергия ол өзіңді тонуста ұстайсың өзің жақсы сезінесің сол үшін ғана спортпен айналысамын вот
А ерін жасату, ол ешқандай энергия бермейді, ол ешқандай саған тонус бермейді. Сен де сөйтіп ойлайсың, бірақ психологиялық тұрғыдан бәлкім сол кішкентай ғана ерін жасатқаннан кейін бір ерекше өмірге деген шабыттанып жүретін шығар. Өмір көңіл күйі көтеріңкі болып жүретін шығар. Кәдімгі дәл осы ерін күнделікті айнаға қарағанда көңіл күйін көтеретін бір фактор шығар. Білмейсің ғой. Сол арқылы көзіндегі бір жалын шығатын шығар. Екінші вариант жауап бар. Мысалы, оның бәрі мен былай қабылдаймын. Негізі татуировку я хочу сделать. Иә. Бірақ та дінге жақын болған соң істемеймін оны. Қалай жазылған Құранда? Сен қалай келдің, сен солай қайту керексің. Сенде ешқандай сурет, ешқандай ермен қайтпайсың. Сол жақта міне мынандай жауап та бар. Ал егер мысалы адам белгілі бір жағдайлармен пластикалық отаға жасауға мәжбүр болса. Ол қандай момент? Мысалға мен мысалымды келтірсем бола ма? Менің түрәлпетім негізі кішкене өзгеріп кеткен. Өйткені 5 жасымда менің мұрнымды ит талап кеткен. 3 рет ота жасалған. Екеуін кәдімгі үлкейген кезде жасаттым. Өйткені шрам болды және... маған ыңғайсыздық туғызды ол. Және мұрынның табиғи жаңағы Алланың бермеген формасы бұл емес. Бұл емес, өзгерген. Камила ханым, ол керек болды ғой сізге. Жоқ, қараңыз, бірақ мен өмірге басқаша келдім ғой. Және ана дүниеге басқаша болып кетейін деп отырмын. Жоқ, енді ол мәселе қараңыз. Сізде мына жерде уже керек болып тұр оның істегенге. Мысалы, танау жоқ адамға сен осы танаусыз кетесің демейді ғой өмірге. Это нужно, әрекет жасау керек оған. Бірақ енді қараш мысалға. Здесь уже сен намеренно бірдеңке өзгерткің келіп тұр. Бар нәрсені өзгерткің келіп тұр. Сіз жоқ нәрсені сізге қойып берді. А мында мәселе бар нәрсені ары қарай жақсарту мәселесінде. Ал мысалы, мынандай мысал болса, әйелдерде қазіргі таңда өкінішке қарай өте кең таралып жатқан мысалы қауіпті ауру бар, иә? Жаңағы сүт безінің ісігі, жаңағы рак бір сөзбен айтқанда, иә? Ол кезде бүкіл сүт безін алып тастауға мәжбүр болады. Әйелдерге эстетикалық бір комплекс туындамас үшін кейбіреулері мысалы оны кәдімгі силиконды баламалармен толықтырады. Сол кезде де олардыкі дұрыс емес па не? Мен қайтан айта кетейінші, Шахкер мырза, ол андай медицина жағынан керек болып тұрса, это нормально. Я по нужде. Если вынуждена, это если надо будет сделать, надо. Это нормально. Оған ештеңке демеймін. Бірақ та мұнда екі бөлімге бөлінеді. Вот, я обратно повторяю. Либо ты нуждаешься в этом, либо ты сам меняешь то, что у тебя есть. Вот мой ответ вам. Пластикалық отаның жасалу ойланып тапқаны негіз осындай мәселелерді шешу үшін. Бірақ қыздар оны басқаша түсініп, мысалы, қазіргі таңда өздерінің сау жерлеріне зақым келдіріп, сау жерлерін әрлеу үшін солай шығып алған мен ойымша. Негізі осындай мәселелерді шешу үшін туындап қолданысқа енген дүниені қыздар сән жаңағы сферасына кіргізіп алған. Малика. Неге, Кенжебек, егер де ол сенің істеген әрекетіңе, сенің өзің көңілің толып тұрса, неге оны толмай тұрса, неге оны істеп өзгертпеске айтшы, соны түсіндірші маған. Біріншіден, екіншіден жаңылды айтып атсыр, оның бәрі өзгеру сенімсіздікке алып келеді деген сияқты. Жоқ, ол сенімсіздіктен емес. Егер мен сенімсіз болсам өзіме, мен барлықтарың осы қайды маған арықта деп мұңырыт айтындар ғой. Сенімсіз болсам осы қайда шейін арықтап кететін дем, өйткені мен өзіме сенбеймін деген мақсатта. Мәселе ол үшін емес, адам өзіне сенім болғалықтан сенімдігіні одан артыру мақсатта өзіне өзгерістер алып келеді. Біреулер жалқаулықты сенімсіздікпен мысалы шатасын. Жұмыс жасап физикалық тұрғыда өзіңді күшке салдың. Дәл осы тақырыпты айта кетсем бола мысалы қыздардың барлығының мысалы Инстаграм желісінде оқитын бір бет әрлеушісі бар. Ресейлік Гуар деген. Ол қыз мысалы кәдімгі бұл артық салмақ жалқаулық емес, бұл кәдімгі ауру сипатын айналып кеткен артық салмақ болды. 150 килограммнан асқан. Жақында сол қыз мысалы өзінің денесінің өзгеруін бүкіл бәрін желіге салды. Кәдімгі 150-180 килограммнан қазір 70 килограммдық, 74 килограммдық қызға айналып кетті. Ота арқылы. Бірақ денсаулығына ешқандай ойбай бір қауіп қатер төніп жатыр деген сөз болған жоқ. Ота арқылы арықтаған жоқ. Ол арықтады, бірақ отамен артық терісін алып тастады. Жоқ, ол тері алғанға дейін бірінші ол майды да алды. Өйткені кейбір, жақсы білесің ғой, кемір дедегдегі майлар жағылмайды, кетпейді. Бір қалыптаса, одан әсіресе арқадағы. Сол себепті, ол нәрсе жинала бермеген кетпейді. Это нормально, это нормально. Бірақ, мысалы, оны жаңағы айтып отырған Инстаграм блогер,
өзінің эстетикалық сұлулығы үшін жасады ғой, қазір көзінің қалай жанып тұрғанын көрсен мысалы. Қазір өзі өзіне көңілі толып, өзіне өзі деген махаббаты асып тасып бара жатыр. Мен мықтымын деген сияқты. Бірақ осы Данияр, қазір ойлап қалма. Ойлап қалма, Шахкерім пластикалық отаны қолдап жатыр деп. Мен тек қана қарсы болған затты әуелі түсінуге тырысам. Неге оны жасайды екен деп. Сол жақтан бір плюс іздеуге тырысам. Бірақ негізі өзім де қарсымын. Айтайын ба неге? Өйткені жаңағы пластикалық оталар ортаға шыққаннан кейін, мысалы, ботаның көзі табиғи ботаның ерекшелігі. Кезінде осындай көз үшін жақсы көрген. Естеріңде ма, мысалы, Исай Калашниковтың жаңағы «Жестокий век» кітабында Шыңғыс ханның әйелді қалай таңдау керектігін Есуге әкесі түсіндіреді. Сол кезде дәл, мысалы, ботаның көзінің сипаттамасы. Қыздың көзі үлкен болмау керек, ол жаққа шайтанда ұялайды деп, сөйтіп айтады. Қысқа көзі мынандай кішкентай қыздарды алғанын жөн деген сияқты мысалы ақыл айтады. Бұл табиғи ерекшелігі. Бірақ осындай трендке ілігіп кетеді, бота сияқты қыздар табиғи ерекшелігін үлкен қозғып шығарған кезде саған үйлеспейді ол. Және бір сәтте бүкіл қыздардың түрі бірдей сияқты болып қалады. Мынаған қарайсың түрі бірдей, мынаған қарайсың түрі тура сол. Бәрінің еріндері, үлкен көздері, үлкен қырмұрынды, бәрі бір ата-анадан туғандай болып шығады. Менің ойымша табиғи, табиғатпен берілген ерекшелікті қашанда сақтау керек деп ойлаймын. Жарайды. Бірақ екінші жағынан, адам өзінің психологиялық комфорты үшін, өзінің бір бақыты үшін өзіне берілген денемен не істейім десе де, ол өз еркі, біздің тарапымызда тек қана ақыл айтылуы мүмкін. Сен жасауыңа болмайды деп шектеуде қойып тастай алмаймыз. Сондықтан бұл жерде тек қана сөйлесу керек, сыйласу керек, талқылау керек бұл мәселені. Таныстық сырласу кафесіне жалғаса ма? Сырға салу кафесіне барамыз ба? Иә, жалғасады әрине. Сырласу кафесіне шығарып салайық ендеше.